Ай күндізбесі, сізге өзіңізге қолайлы күндерді дұрыс таңдап, шаруаларыңызды алдын ала тиімді жоспарлауға мүмкіндік береді. Бірінші шілде. Ұзақ уақыт кейінге қалдырып келген шаруаларды қолға алуға болады. Бұл күннің энергетикасы өте мықты, сондықтан да күшіңізді дұрыс қолдана білсеңіз, бұл күнді жемісті өткізесіз. Екінші шілде. Маусым айында аяқсыз қалған шаруаларға нүкте қоюға мүмкіндігіңіз бар. Бірақ өзгелердің шаруасына араласпай, уақытты өзіңізге тиімді жұмсай біліңіз. Үшінші шілде. Егер қатты керек болмаса, бұл күнгі жасалатын саудаларды кейінге қалдырып, маңызды шешімдерді қабылдауды да алдағы күндерге ауыстырғаныңыз жөн болмақ. Есесіне, бұл күні өткенге көз жүгіртіп, өзіңізге қажетті қорытындыны жасап, алдағы күндерге жоспар құра аласыз. Төртінші шілде. Шілде айындағы ең жайлы күндердің бірі. Бұл күні жақсылап тынығуға мүмкіндік бар. Достарыңызбен, немесе туыстарыңызбен бас қосып, шер тарқату үшін қолайлы күн. Бесінші шілде. Жоспарлауға сәтті күн. Алдағы уақытқа жоспар жасап, тіпті қажетті заттардың тізімін жасауға да болады. Алтыншы шілде. Бәрін өз орнына қоюға мүмкіндік бар. Өзіңіз білмеген бір шындықты аяқ асты біліп қалып, айналаңыздағылармен қарым-қатынасыңыз өзгеріске ұшырауы мүмкін. Жетінші шілде. Тыныш күн. Сүйіктісіңізбен айналысып, өзіңізге күтім жасаңыз. Сегізінші шілде. Жасаған жұмысыңыздың нәтижесін алуға мүмкіндік бар. Бірақ абай болғанда жөн. Кейбір істерде сәтсіздіктер байқалып тұр. Тоғызыншы шілде. Қажет болмаса артық сөйлемеңіз. Абайсызда біреудің көңіліне тиетін сөз айтып, арты жанжалға ұласуы мүмкін. Оныншы шілде. Жайлы күн. Жақындарыңызға көңіл бөліп, рухани күшіңізді арттыруға мүмкіндік бар. 11-ші шілде. Тыныш әрі байсалды күн. Өміріңізден маңызды орын алатын жаңа танысулар да орын алуы ықтимал. 12-ші шілде. Бұл күні бос отырмай, барынша еңбектенуіңіз керек. Бұл күнгі жасаған жұмыстар үлкен нәтиже әкеледі. 13-ші шілде. Сақ болуыңыз керек. Өткен жағдайлардың салдарынан ұрыс жағдай туындап, шешіліп қойған мәселелерді қайта көтеру қаупі бар. 14-ші шілде. Тағдырыңыздың беріп жатқан белгілеріне, түсіңіздегі аяндарға сан мән беру керек. 15-ші шілде. Ешкімнің ала жібін аттамаңыз. Бұл күні не жасайсыз, соның барлығы өзіңізге екесе болып оралады. Сондықтан өзгелердің провокациясына да берілмеген жөн. 16-ші шілде. Жағымды кездесулер мен қуаныш сәттер орын алады. Жұмысыңызда да қуанышты жағдай орын алуы ықтимал. 17-ші шілде. Жасаған қателіктерден сабақ алып, маңызды қорытынды жасай білу керек. Бұл күні жақсылап ойлануға, бұрын шешімін таппаған жұмбақты шешуге мүмкіндік зор. 18-ші шілде. Барынша жалғыз болып, адамдармен сөйлесуді азайтуға кеңес береміз. 19-ші шілде. Отбасы мүшелерімен бірге болып, орта шаруаларды атқару үшін қолайлы күн. 20-ші шілде. Шешімді әрекет етуге болатын күн. Бұл күні көпшіліктің бойында сенімділік пайда болады. 21-ші шілде. Жұмыс үшін қолайлы күн. Күрделі мәселелерінде шешімін табуға болады. Бірақ абай болған жөн. Себебі кейбір адамдардың алаяқтығына түсіп қалу қаупі бар. 22-ші шілде. Сөзге барынша абай болыңыз. Сөзіңіздің кесірінен сәтсіздікке душар болуыңыз мүмкін. Бар күшіңізді жұмысқа арнаңыз. Бос сөйлесулерден зиян тимесе, келіп кетер ешқандай да пайда жоқ. 23-ші шілде. Ескілікпен қоштасып, жаңа жылдыққа қадам басуыңыз керек. Күн жаңа шешімдер қабылдауға, өзгеруге, сондай-ақ жаңа дүниелерді үйренуге қолайлы. 24-ші шілде. Өте мұқият, әрі сақ болу керек. Қабылдайтын шешімдеріңізді жақсылап ойланып барып қана қабылдаңыз. 25-ші шілде. Өте күрделі күндердің бірі. Эмоцияға ерік беріп, шиеленісті жағдайлардың орын алуына себепкер болып қалуыңыз мүмкін. 26-ші шілде. Тыныш күн. Эмоционалдық жағдайыңыз қалыпты болады. Бұл күні күрделі шаруаларды байыппен атқаруға мүмкіндік бар. 27-ші шілде. Орын алып жатқан жағдайларға мұқият назар аударып, барынша жинақы болыңыз. Жалпы алғанда бұл күн үйлесімді өтеді. 28-ші шілде. Сөз таластар, даудамай, жанжалдар жиі орын алуы мүмкін. Өзгелермен түсіністік табудың өзі қиынға соғады бұл күні. 29-ші шілде. Тілек тілеп, алға жоспар құруға болады, себебі бұл ерекше энергияға толы күндердің бірі. 30-ші шілде. Бәсекелестік қатты сезіледі. Бұл күні белсенділік өте жоғары деңгейде. Сондықтан да бұл күні бар энергияңызды дұрыс арнаға бұра біліңіз. 31-ші шілде. Жағдайлар тұрақты. Шілде айына қорытынды жасап, өзіңізге сәл тынығуға мүмкіндік беріңіз.
қиын жағдайлар орын алып жатса, сабыр сақтауға кеңес береміз. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.